Ұлыстың ұлы күні жайлы аңыз әңгіме көп. Нақты деректерді Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының Наурызнама хақында атты еңбегінен кездестіруге болады. Мәселен, Наурыздың келген жанды да балық, жансыз да Самарқанның көктасы білет дейді. Мұның сыры мынада: ертеде Наурыз келгенде патшалар көп балықты үлкен ыдысқа салып бақылап отырады екен. Балық біткен бір мезгілде шалқасынан жата қалып, бауырлар жарқырап аунап сет. Сол кезде жұрт дүрліге тұрып, ескі жыл кетті, жаңа жыл кетті, келді деп ұлан асыр той жасаған. Ал Төле бидің заманында Наурыздың қадір күні астан тойдан қадірлі болған. Сол кездегі ырым жоралғылар Баянауылда да әлі де сақталған. Құлақ көрсен, көзім аш. Аңызға қарағанда атаулы сөз Баянауылда болған әулиелерден шықса керек. Нұх пайғамбардың кемесі Ақбеттаудың шарбасына тіреліп, сол жерге адамзат баласының аяғы тиеді. Нұхтың кемесі келді деген сөз бар. Сол кемеден үш әулие осында қалды дейді. Біреуі қоңыр әулие, екінші қыран әулие, үшінші құлан әулие. Қазір Баянауылда тура 300 бұлақ бар. Үшеуі ерекше қасиетті саналады. Бүгінгі жеткен дерекке қарағанда үш әулие осы үш бұлақтың басын мекен қылыпты. Емге дәру, асқазан ауыратын адамдар жыл сайын осында келіп, дәрігерден жазылмаған ауруын осы жерден жазып айтатындар көп. Қасиетті бұлақтардың бойындағы өсімдік атаулы да қасиетті. Мәселен, арша, қанды қарағаш. Ал баянауылдық шебер Шериаздан Қуат кейбір ағаш түрлерін тұрмыстық бұйымдар жасауға жаратып жүр. Діні мақты, сапалы дейді. Әсіресе ыдыс-аяқ жасауға таптырмайтын материал. Бұның енді денсаулыққа қандай пайдасы бар екен қазір ғалымдарда дәлелдеп жатыр қазір. Бұрынғы оның ағаштың түрі бар, жаңа таңдау керек. Баянауыл өзі ағашты орманды жер. Одан неше түрлі қасиет қонған неше түрлі ағаштар бар. Жер бетіне жақсылық ұялаған Наурыз мейрамы күні баянауылдық қариялар бастап, жастары қостап, табиғатты күл қоқыстан тазартты. 300 бұлақтың көзін ашты. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.